Орыс тілі дыбысты оқулығы. Бұл дыбысты оқулықтың көмегімен сіз орысша сөздік қорыңызды тез молайтуға көмектеседі. Мұнда әрбір сөзді орысша, қазақшасымен дыбыстап оқып береді. Орыс тілді адамдар бұл кітаптың көмегімен қазақша үйрене алады, қазақ тілді адамдар бұл кітаптың көмегімен орысша үйрене алады. Егер де бұл кітапқа тапсырыс бергіңіз келсе, осы видеоның астында сілтемелер тастадым. WhatsAppта тікелей жазуға болады және видеоның соңында да біздің тапсырыс беру байланыс жолдары бар. Мені мұқият тыңда. Ертең сағат 1-де осы жерде кездесеміз. Слушай меня внимательно. Завтра в час встречаемся здесь. Сен үшін бұл сабақ болсын. Ендігәрі бұлай істеме. Это послужит тебе уроком. Впредь не делай так. Көңіліңізге алмаңыз. Ондай-ондай болып тұрады. Не обращайте внимания, с кем такое не бывает. Қажет деп тапсаңыз, дәл солай істейміз. Если посчитаете нужным, так и сделаем. Қалай болса, солай жазылған. Как попало написано.